Армысыздар, сіздермен киномен. Бүгін біз түрмеден қашу атты хикаяның 3-ші маусымына шолу жасаймыз. Алдыңғы маусымдарын жоғарыдағы сілтемеге өтіп көре аласыз. Арнаға тіркеліп лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Және де телеграм арнаға тіркеліңіз. Ал біз бастаймыз. В сериале «Побег». Бірінші бөлім. Линкольн лауазымды адамға бауырының жазықсыз екенін айтып, соны атты түрмеден шығаруын сұрауда. Бірақ ер адам сонада ең қауіпті қылмыскерлер орналасқанын айтады. Бір жыл бұрын түрмеде бүлік шыққанда, күзетшілер ол жерді тастап, тек сырттан күзететін болған. Ол жерден шығу мүмкін емес. Бұл уақытта Майкл осы бір адам шошырлық жерде аулаға шығып төбелестің куәсі болады. Жекпе-жек нәтижесінде қарсыластың бірі өледі. Линкольн бауырын сондық жерден құтқару үшін елшілікке барып көмек сұрайды. Қылмыс орнында тағы бір тапанша табылғандықтан, кейіпкер қорғанды деген шешіммен оны еліне қайтаруға болады. Ал ақша толы сөмке жоғалып кеткен. Сонада тұтқындар өз бетімен өмір сүреді. Оларды ешкім қадағалап жатқан жоқ. Су сұрап қаталаған белекті қалғандары көлшік су ішуге итермелеп мазақ етуде. Ал дәрісіз қапасқа жабылған Махоунның жағдайы мәз емес. Ол Майклға ор қазамын деп өзі де соларға түсті. Енді не болса да оған бұл жерден қашуға Майкл керек. Бірақ кейіпкер әкесін өлтірген қаншерге көмек беруді ойламайды. Артынша қапасқа бауырмен кездесуге Линкольн келеді. Оның ойынша елшілік Майклды ауыстыратынына сенімді. Бірақ Майклды дәл қазір тек Сара алаңдатуда. Если с Сарой что-то случится, все будет хорошо. Обещаю. Артынша жаңадан келгендерді түрмені басқаратын король өзіне алдыртып түрме тәртібімен таныстырады. Бұл жер тек корольдің арқасында аман тұр. Ол тіптен бұл жерде сылқыммен көңіл көтеруде. Король аты әлемге танылған Майкл жайлы біледі. Бұл жердің тәртібі бойынша екі адам бір-бірімен келісе алмаса, тауықтың аяғын беріп жекпе-жекке шақыра алады. Осы жерде қатты қорыққан бір адам бұтына жіберіп қояды. Майкл соққыға жығылған адамды қорғаштағанда, король жігіттің батыл екенін аңғарады. Жігітті тіптен сылқым да ұнатып қалған. Корольге сылқымның сөзі ұнамай ұрып қуып жібереді. Белекпен жолдасы болса, амалсыз әжетхананы тазалауға мәжбүр. Майклмен кездесуге өзін қорғаушы деп таныстырған ер адам келеді. Бірақ оған керегі кейіпкердің түрмеден қашқаны. Дәлірек айтсақ, біреуді алып шыққаны. Майкл оны тыңдағысы келмейді. Осы арада кейіпкерге алып ер адам келіп, затын қайтаруын бұйырып, күш көрсете бастайды. Король оларды тоқтатып, ереже бойынша әрекет етуді бұйырып, Майклдың төсегінен алыптың нашасын тауып алады. Әрине бұл тұзақ болатын. Ал билікпен жүрген ер адам қорлыққа шыдамай торды бұзып қашпақ болады. Бұл жерге Теодор да түскен. Оған керегі әрине Майкл. Осы сәтте адам қашқанын барлық тұтқындар бақылап тұрады. Ол сыртқа шыққанымен күзетшілер оны атып тастайды. Ал Майклға біреу тауықтың аяғын тастап кеткен. Демек жекпе-жек. Сараны іздеп жүрген Линкольн моргқа келген. Бірақ өлген әйел Сара емес. Майкл корольге келіп, әділетсіз жекпе-жекке шыққысы келмейтін айтады. Бірақ оның таңдауы жоқ. Осы арада түрме қуысында жасырынып жүрген бір адам көрсетіледі. Ол билікті өзіне шақыртып, тамақ беріп, бір қағазды ұстатады. хочешь еще? Да. Ал LJ әкесімен байланысқа шығып, Сара жанында екенін айтып, кездесетін орынды белгілейді. Теодор болса корольдің артына кіріп, аяғын жуып, күнін көрмекші. Махоун Майклға қарсыласының тізесінен ұрып қана жеңе алатынын айтып кеңес береді. Жекпе-жекке шыққан кейіпкердің және қарсыласының қалтасына билік сол бір қағазды салып қояды. Жекпе-жек кезінде кейіпкер төбелестен бас тартады. Осы сәтте ол қарсыласының тізесінен теуіп, оны соққыға жығады. Бірақ ол кете алмайды, өйткені біреуі өлу керек. Осы сәтте қарсыласына біреу қару ұстатады. Оны көрген Махоун ер адамды соққыға жығып, жұлынын үзіп тастайды. Правило есть правило. Ведь без правил мы просто дикари. Линкольн ұлымен кездесуге келген. Бірақ бұл жерде оны бір әйел күтуде. Түрмеде күзетшілер тұтқындарға азық-түлік әкеліп, өлген адамның денесін алып кетеді. Сыртта жүрген бір қыз өліктің қалтасын ақтарып, сол бір жолдаманы табады. 1989. Мадрид. Артынша Майклға бауыры келіп, бір адамды шығару керектігін айтады. Оның есімі Джеймс Уистлер. Кейіпкер айтқандарын жасамаса, Сара мен LJ өледі.
Екінші бөлім. Баскетболды қатты жақсы көретін Американың фанаты Майклдан қызықтырған дүниелер жайлы сұрауда. Майкл өз кезегінде түрмедегі Су мен Джеймс Уистлер жайлы сұрайды. Уистлер Панаманың мэрінің ұлын өлтіріп қойған. Оны бәрі тапқысы келеді, бірақ қайда екенін ешкім білмейді. Осы арада кикілжің кесірінен алтыннан да қымбат су төгіліп қалады. Түрме басшысы тұтқындарға су болатынын айтып уәде береді. Кейіпкер қалтасына қағаз салған Белек екенін біліп, одан хатты кім бергенін сұрайды. Белекке хатты кәріз құбырында тұратын адам берген. Ол қайда екенін көрсетеді. Майкл ол адам Уистлер екенін бірден түсініп, ер адамға барып, оны шығарып алатынын айтады. Ты вытащишь меня из зоны. Это будет не так-то просто, дружок. Пока никто не знает, что ты тут, ты в безопасности. Когда все будет готово, я вернусь за тобой. И почему я должен тебе верить? Жди здесь. Сьюзан Уистлерді түрмеден алып шығуға бір апта ғана уақыт берген. Осы арада бізге Фернандоны көрсетеді. Ол тапанша сатып алуда. Белек Майклдың бір дүние білдіріп жүргенін түсініп, үндемегені үшін киім мен тамақ беруін сұрайды. Майкл амалсыз келіскен. Ал Махон фанаттан Уистлерді неліктен барлығы іздеп жүргенін біледі. Баласынан айырылған мэр оның өлгенін қалайды. Ал сот мэрдің досы. Демек оны өлтірген кез келген тұтқын бостандыққа шығады. Фернандо Белекке келіп, құрбысының қайда екенін сұрап тапаншасын кезенеді. Белек қызға тиіспеген, тек қашырып жіберген. Ол аман есен. Фернандо сүйіктісіне асыға кетеді. Мүмкіндікті қолынан шығарғысы келмеген Махон кәріз құбырына келіп, Уистлердің жөтелін естіп қояды. Майкл болса бауырына ер адамның қалтасына салған қағазын беріп, азын аулақ ақша алады. Олар не болса да Уистлерді шығару керек. Басқа амал жоқ. Линкольн артынша Фернандоны жолықтырып қалады. Жігіт құрбысының Чикагода екенін біліп, сол жаққа бармақшы. Бірақ Чикагода оны іздеуде. Линкольн оған ойы қайтса, өзі болатын мекен жайды айтады. Ал түрмедегілер корольге разы емес. Ол Теодорға азын аулақ су беріп таратуға жіберген. Қаталаған Белек оған корольге беретін ақпараты барын жеткізген. Белек Уистлердің қайда екенін айтып береді. Артынша Майкл киім киіп тамақ жеп тұрған Белекті көріп бәрін түсінеді. Бұл уақытта Махон Уистлерді ұстап алған. Осы араға корольдің адамдары мен Майкл келеді. Майкл оны райынан қайтарып тұрғанда Уистлер қашып кетеді. Майкл бірден корольге барып, Уистлерге тиіспесе пайдасы тиетінін айтады. Бірақ Теодор кейіпкердің өте қу екенін айтып, сенуге болмайтын жеткізуде. Амалы қалмаған кейіпкер фанатқа ақша беріп, спирт тауып беруін сұрайды. Бұл уақытта Линкольн София есімді Уистлердің құрбысын аңдып жүреді. Қыз банктегі ұяшықтан бір затты алып сыртқа шығады. Линкольн оның артынан шығып, сөмкесін тартып алып, балықшыларға арналған кітапты тартып алады. Оларды да біреулер аңдуда. Бұл уақытта түрмеде Майкл спирт пен салафаннан бір дүние жасап, кәрізге түсіп кетеді. Король болса наразы тұтқындарды сабырға келтіру үшін күзетшіге хабарласып, су сұратады. Бірақ су бір аптадан кейін болады. Махон болса Уистлерді жетектеп сыртқа шыққан. Король оны сабырға шақырып, мәселені шешетінін айтқанда, тұтқындар оның уақыты өткенін айтады. Осы сәтте Майкл құбырды жарып, суды сыртқа шығарады. Майклдың өзін құтқарып қалғанын түсінген король Уистлерді кейіпкерге тапсырады. Енді оған ешкім тиісе алмайды. Фернандо болса қалыңдығымен байланысқа шығып, жанында бола алмайтынын айтады. Ол зиянын тигізгісі келмейді, бірақ мәселені шешіп оралмақшы. Солай екеуі жылап тұрып қоштасқан. Сьюзан болса Линкольнға келіп, өз бетімен зерттеу жүргізбей, тек Уистлерді түрмеден шығару керектігін айтып, алған затын тартып алады. Бірақ Линкольннің басы істеп кітапты ауыстырып қойған. Түрмедегілер суға сылқия тойып шомылуда. И как же мы сбежим? Не представляю. Үшінші бөлім. Линкольн кітапты тексеріп отырғанда Сара мен баласының суретін біреу қалдырып кетеді. Артынша оған Фернандо келіп, ақша беруін сұрайды. Бірақ оларда ақша жоқ. Сондықтан олар бір-біріне көмектесе алмайды. Артынша сонаға Линкольн келіп, бауырына кітап жайлы айтып, суретті көрсетеді. Сара газеттен бір дүниені меңзеуде. Майкл бауырынан бұл мәселені реттеуін сұрайды. Өйткені өзі тез арада түрмеден шығатын жолды табу керек. Майкл артынша фанаттан телефонды қайдан алуға болатын біледі. Әрине, сонада тек король ғана байланысқа шыға алады.
Артынша түрмеге Уистлердің құрбысы келеді. Қыз жігітке айтқан кітабын бір адам тартып алғанын айтады. Ол Майкл есімді адамның бауыры. Бәрін түсінген Уистлер қызға кітаптың не үшін керек екенін айтпайды. Бәрі жақсы екенін жеткізуде. Қыз артынша түрмеден шығып баратып, Линкольннің қай қонақ үйде орналасқанын біліп алады. Майкл корольдің барып кел шауып келіп болып жүрген Теодорды қорқытып, телефон алып беруін бұйырады. Болмаса, ол барлығына азғынның өткенін айтып бермекші. Дәрісіз қалған Махоунның жағдайы қиын. Ол қорғаушысымен кездесіп, жағдайы қиын екенін біледі. Оның ісі тек 1 жылдан кейін қаралмақшы. Амалы қалмаған Теодор ұялыны Майклға беріп, уақыты аз екенін жеткізеді. Линкольн бірден Сьюзанды бопсалап, кейіпкермен қызды байланысқа шығарады. Сара кейіпкерге жұмбақтап, қайда екендерін айтады. Бірақ Майкл оны бірден түсінбеген. Сондықтан уақыты аз болғандықтан Линкольнге бұл жұмбақтың шешуін тапсырады. Ол қыз бен баланы құтқару керек. Ал Теодор мен Майкл ұялыны орнына қайтарып үлгерген. Бірақ ол қуаттағышқа толық жатпады. Король соңғы хабарласқан адамның номері кімге тиесілі екенін анықтауды бұйырады. Уистлер болса Махоуннан Майклдың қандай адам екенін сұрайды. Майкл жақын адамы үшін барлығын жайратып өтетін адам. Оны ештеңке тоқтата алмайды. Бұл уақытта Линкольн Сара мен баласы тұтқында жатқан жерді тапқан. Бірақ оларды құтқарып үлгермейді. Ал Майклға деген сенім артқан Уистлер неліктен компания өзін шығарғысы келетінін айтып береді. Слушай, я брал на прокат яхты и ходил здесь и на северо-западе. Катал туристов, лишь бы заработать. А год назад я взял на борт одного естествоиспытателя. Тот брал образцы воды на анализ. Зачем? Не знаю. Мне было плевать, лишь бы он платил. Но вот через пару месяцев мне звонит человек и спрашивает, куда я возил того парня. Я сказал, что не помню. И тогда ко мне стали заявляться эти спецагенты, задавать вопросы. И вот я здесь, а ко мне приходят те же типы, обещают вытащить. Лишь бы я отвез их на то место, куда плавал с тем парнем. Вот почему мне нужна книга. Она мой судовой журнал. Там на полях координаты, ориентиры. По ним я могу отыскать то место, ведь у меня нет выбора. Интересная история. Но если твоя книга правда так ценна, мне стоит придержать ее, пока они не сдержат свои обещания. Ты что, не понимаешь? Мне нужно время, чтобы... Я отвечаю лишь за твой побег отсюда. Ты хоть представляешь, как бежать? Я только и слышу, что отсюда выбраться невозможно. Эта фраза мне знакома. Корольдің күшігіне разы емес адамдар оның артынан теуіп қысым көрсетуде. Әрине Теодор бірден корольге барып, жанындағы адамдар корольді сатып кеткелі жатқан жеткізеді. Енді азғын корольдің тоқылдағы болмақшы. Линкольн қонақ үйге келіп, ішімдікке сылқия тойып, есік алдында жатқан Фернандоны тауып алады. Оған Сьюзан хабарласып, енді жақындарын құтқаруға тырыспауды ұсынып, бір қорапша жібергенін айтады. Линкольн қорапшаны ашып, бір адамның басын табады. 4-ші бөлім. Майкл терезеден өлген тұтқындарды жерлеп жүрген мола қазушыны бақылауда. Артынша түрмеге түрі бозарып кеткен Линкольн келеді. Майкл оған мола қазушымен кездесу керектігін айтады. Бірақ Линкольн сол бір қорапта кімнің басы жатқанын айта алмайды. Ер адам қатты қиналуда. Ол Сара болуы мүмкін. Ол артынша Сьюзанмен кездеседі. Әйел бұлай болғанын қаламаған. Екеуінің сөзіне қарағанда, қорапта Сараның басы болған. Линкольн әйелден сүйекшімен мәселені шешуін сұрап, амалсыз сол бір кітапты береді. Король болса разы емес. Өйткені нашадан түскен ақшаны біреу қалтасына басуда. Бұл аздай жарықта өшіп қалды. Майкл қуып жүрген Махоунға келіп, қашқанда бірге алып кететінін айтып, қара фломастер табуды тапсырады. Оларды Белек естіп қояды. Ол Махоуннан өзінде бірге алып кетуін сұрауда. Бірақ оның қара фломастері жоқ. Сондықтан бір-біріне көмек бере алмайды. Түрмеге Уистлердің құрбысы София келіп, ағайындылар ер адамды түрмеден шығарып алғалы жатқанын біледі. Ал Майклдың инженер екенін білген король жігіттен электр тоғын жөндеуді тапсырады. Кейіпкер оған электр жүйесін тек сыртта жасай алатынын айтуда. Король оның көмегі үшін кез келген дүниені бермекші. Майклға керегі сыртқа қарайтын қапас. Линкольнға мола қазушымен сөйлесу үшін аудармашы керек. Осы арада София келе қалады. Ол көмегін ұсынуда. Ал сонада Майкл сыртқа шығып электр жүйесін жөндемекші. Ол амалсыз жанына Белекті алған. Солай олар жерді қазып, жүйені тауып ойлағандарын істейді. Белек кейіпкерден көз алмай бақылауда.
Майкл осы жерде Уистлерге Махоун мен Белекті өздерімен бірге алмайтындарын айтады. Ол екеуін алдауда. Белек бірден корольге барып, кейіпкердің қашқалы жатқанын жеткізеді. Ол электр жүйесіне бір дүниені жасырған көрінеді. Король оның айтқанын тексермекші, бірақ бұл жерде электр тоғынан басқа ештеңке жоқ. Кейіпкер жүйені жөндеп болған. Солай олар тоқты қосуға барады. Электр жүйесін бұзған Майклдың өзі болатын. Ол білдіртпей өзі салған алқаны шығарып, жарықты қосады. Теодор болса наша сатушы жігітті тұншықтырып өлтіріп тастап, нашасын өлікке егіп қояды. Корольге енді жаңа сатушы керек. Сатушы Теодор болады. Линкольн мен Сьюзан болса сүйекшімен келісе алмағанда әйел ер адамды атып тастайды. Махоун ақыры фломастер тапқан, бірақ оның миындағы жынды кейіпкердің алдап жатқанын айтуда. Артынша оған Теодор келіп наша қалдырып кетеді. Король болса өзіне жалған ақпарат берген Белекті қинап, арқасына ыстық кофе құяды. Нашадан кейін есін аздап жинаған Махоун болса, Майклға келіп өзін алдап кетсе аямайтын айтып, ескертуін жасайды. Түрмеге Линкольн келіп, бауырына Сара мен LJ'дің жағдай жақсы екенін айтады. Бірақ олар сүйекшімен келісе алмаған. Бірақ сол жұмысқа тағайындайтын адам сөзге келген. Солай кейіпкер сүйекші жұмысына Фернандо кіргенін көреді. Сүйекші өліктің денесіне химикат шашады, ал ол химикат қызатын болса темірді жейді. Фернандо химикатты білдіртпей қақпаға шашуда. 5-ші бөлім. Түнде Майкл сырттағы егеуқұйрыққа тамақ лақтырып отырады. Осы сәтте күзетші егеуқұйрықты байқап қалып атып түсіреді. Осыдан кейін кейіпкер қашу оңайға түспейтінін түсінген. Азанды күзетшілер жаңадан бір адамды сонаға кіргізеді. Корольдің адамы оны соққыға жығып, әмиянын тартып алады. Артынша кейіпкерге бауыры келеді. Линкольн Сараның өлгенін әлі айта алмаған. Майкл бауырына ертең күндіз қашатындарын айтады. Ал бауыры өз кезегінде көлік тауып қою керек. Артынша ол Уистлерге жоспарды айтып береді. Кейіпкер бір күзетшінің түскі уақытта күннен жасырынып теріс қарап тұратынын аңғарған. Енді олар екіншісінің әлсіз тұсын табу керек. Фернандо жұмысына барар жолда бір адамдар келіп алдыңғы сүйекшімен келісімге келгендерін айтады. Ол бір затты түрмеге жеткізсе болды, $5000 алады. Ақшаға мұқтаж Фернандо олармен келіскен. Түрмеде Белек жаңадан келген адамға ережені түсіндіріп, ірімшік ұстатып кетеді. Кейіпкер мен Уистлер күзетшілерді бақылап тұрғанда жаңадан келген оларды аңдымақ болады. Оны Махоун байқап қалып, керек емес жерге тұмсығын тықпауға кеңес беріп, ескерту жасайды. Фернандо әлгіндегілермен келіскендей нашаны азық-түлік арасына жасырып қояды. Оны корольдің адамы Сэмми алған. Махоун болса нашаға отырып қалған секілді. Майкл қысқа толқынды пештің көмегімен екінші күзетшінің теледидарының байланысын үзуге тырысады. Бірақ кейіпкер оны бақылап тұрғанда дүрбіден түскен күн сәулесі көзіне түседі. Күзетшілер түрмеде мылтық бар деп ойлап, түрмеге басып кіріп тексеріс жүргізеді. Әрине олар дүрбіні тауып алады. Басқалар зардап шекпес үшін кейіпкер дүрбі өзінікі екенін айтқан. Бірақ өзіне не үшін керек болғанын айта алмайды. Осы сәтте Уистлер дүрбі өзіне тиесілі екенін, өйткені ол құстарды бақылағанды жақсы көретінін айтып сөзіне сендіреді. Күзетшілер кеткен. Бірақ олар Майклдың бақылау жүргізген бөлмесін бекітіп тастаған. Майкл ол жерде қалған қысқа толқынды пешті ала алатын емес. Ал корольдің қатыны кеткелі жатқанда ұрлап алған ақшасы түсіп қалады. Теодор қызға ақшаны өзі бергенін айтып арашылап қалды. Бірақ бұндай жағдай корольге ұнамайды. Уистлерге ертеңнен қалмай шығу керек. Бірақ Майклға қазір ойлану үшін тыныштық керек. Линкольн мен София болса жағажайға келіп, сонаның жанынан бірақ шығады. Олар қашқындарды осы жерден алып кету керек. Ертесі күні Фернандо тағы жұмысқа шыққанда тасымалдаушылар тағы наша береді. Жігіт бұл ұсыныстан бас тарта алмайды, өйткені қауіпті. Ал түрмеде жаңадан келген Уистлерді танып қалғанын айтады. Мы же знакомы? Вряд ли. Нет, ты Макфаден. Ты был с послом. Вы приняли меня за другого. Ал Махоун күзетшінің бірін бақылап, оның күнде бір уақытта ыдысты дәл сол жерге тастап кететінін аңғарған. Олар осы әдетті пайдаланбақшы. 6-шы бөлім. Майкл жаңадан келгеннен Уистлерді қайдан танитынын сұрайды. Ер адам оны елшіліктен көрген. Махоунға жаңадан келгеннің үнемі күмәнмен аңдып жүрген ұнамауда.
Майкл кездесуге келген Линкольнға 3 сағаттан кейін қашатындарын айтады. Ол осы уақыт ішінде күзетшінің кофе ішетін жерін тауып, дәрі сеуіп тастау керек. Және Сара мен LJ'дің суретін әкелу керек. Болмаса ол қашпайды. Артынша түрмеге Махоунмен кездесуге бұрынғы көмекшісі келеді. Оны 2 тәуліктен кейін Құрама Штаттарға ауыстырмақшы. Егер ер адам барлығын айтып берсе, 8 жылға отырады. Болмаса өмір бақи бас бостандығынан айырылады. Бірақ Махоун түрмеде қалуды ойламайды. Сол арада сонада жаңадан келгенде біреу өлтіріп тастайды. Король ережеге сай емес әрекетке қатты ашулы. Сондықтан ол ауладан шықпайтын фанатты тергейді. Жігіт ол адамның Уистлермен салғыласып тұрғанын көрген. Сондықтан оны өзіне алдыртады. Майкл тығырыққа тірелген, өйткені олар бірнеше сағаттан кейін қашу керек. Корольге енді айғақ табу керек. Майкл биліктен күдіктенуде. Бірақ ер адам кісі өлтіруші еместігін айтып сөзіне сендірген. Линкольн болса Сьюзаннан күзетшіге беретін дәрін алып, Сараның бұрынғы суретін тауып беруін тапсырады. Солай Линкольн мен Фернандо күзетшінің кофесіне дәрі салып үлгермегенде, София өтірік түрмеге дейін апарып тастауын сұрайды. Қыз солай жол бойы өзіне қырындап келе жатқан күзетшінің кофесін ауыстырып қояды. Артынша Махоунға тағы басшылығы келеді. Оны енді 4 жыл ғана түрмеге қамамақшы. Осы арада Майкл Махоунның төсегінен қанды пышақты тауып алып, оны корольге апарып береді. Бірақ Махоун бұл уақытта кетіп бара жатқан болатын. Сондықтан король ештеңеге қарамай Уистлерді жазаламақ болып тұрып, жанындағы адамды өлтіреді. Оның бұндай әрекетінің себебі бар. Линкольнға Сьюзан суретті алып келген. Бірақ Майкл бұл суреттен шикілікті сезетіні анық. Сондықтан Линкольн бауырына Сараның мерт болғанын айтып береді. Линкольн баласын құтқару үшін қашу керектігін айтып жатқанда, ештеңені ойлай алмай, қайғыдан қан жұтқан Майкл теріс бұрылып кетіп қалады. Артынша Уистлерге ғашығының мерт болғанын айтып, ер адамды кінәлап, тауықтың аяғын беріп жекпе-жекке шақырады. 7-ші бөлім. Майкл Уистлерді сүйіктісінің өліміне кінәлап, жекпе-жекке шақыруда. Король оларға дайындыққа 15 минут уақыт берген. Бірақ бұл жағдайда кейіпкердің жоспары болатын. Күзетші әне-міне дегенше ұйқыға кетеді. Ал барлығы жекпе-жекті көруге алуға шығуда. Оларды қашуға өте аз уақыт қалды. Осы арада Майклға билік келіп, Сараның мерт болғанына көңіл айтады. Өйткені қызды ол да жақсы танитын еді. Солай уақыт келіп жеткенде, екеуі торды бұзып, жіппен төмен түсе бастайды. Бірақ соңғы сәтте күн көзін бұлт басады. Демек оларға артқа қайту керек. Күзетші орнына қайтуда. Енді екеуіне аулаға шығудан басқа амал қалмайды. Сондықтан Майкл корольге екеуі татуласқанын айтып жекпе-жекті тоқтатуды сұрайды. Бірақ қайтар жол жоқ. Олар мәселені төбелес арқылы шешу керек. Осы арада Линкольн жасырған затын жағажайдан алып жатқан болатын. Оған София келіп тапаншасын кезенеді. Өйткені қыз ғашығымен барлығынан қашып кеткісі келеді. Линкольн оған баласы өлетін болса, қаны мойнында болатынын айтады. Сол арада түрмеде күзетші екінші күзетшіні көрмей байланысқа шақырады, бірақ жауап жоқ. Ол ұйықтап кеткен болатын. Онымен қатар түрме терезесінен арқан шығып тұр. Солай дабыл қосылып, күзетшілер түрмеге басып кіреді. Күзет бастығы қашқындар корольдің адамының бөлмесінен қашпақ болғанын анықтаған. Солай біреуін атып тастап, корольді айыптай бастайды. Ол корольмен сауда жасап, қатын-қалашты алып кіруге рұқсат берді. Онымен қатар корольдің сұратуымен ұялыны тек өзі ұстауға мүмкіндік жасағанын айтып кетіп қалады. Ұялы жайлы естіген тұтқындар корольге енді сенбейтін секілді. Король қашпақ болған Майкл екенін біледі. Түрмеден ешкім қашпағанын білген Сьюзан баланы алып кетпек болғанда, Фернандо оның жолына тұрып жол апатына түседі. Артынша Линкольн келіп әйелді тұтқынға алады. Бірақ баланың да басына тапанша кезенілуде. Сондықтан ер адамға әйелді босатудан басқа амал қалмайды. Ол тағы бір мүмкіндік сұрауда. Король болса, Майклды өзіне алдыртып, түрмеден қашуға көмек беретінін айтады. Тек өзімен ала кетсе болды. Махоун болса сотын күтуде, бірақ сот ертең болмақшы. Ер адам нашаға отырып қалғандықтан қатты қиналуда. Ол сыры ашылмас үшін бүгін тірлігін бітіру керек еді. Бұл уақытта Сьюзан біреуге есеп беріп жатады. Ол адам Уистлер болатын. Ол тағы 4 күн уақыт керегін айтады. Сонда бұл жерден шықпақшы. Оларды не байланыстыратыны әзірге белгісіз. Белгілісі, Уистлер өз айтқандай бекер адам емес. Не болса да, оның бұл кездесуін Майкл көріп тұрады. 8-ші бөлім. Майклға бауыры келіп, 4 күн уақыттары барын айтады. Майкл өз кезегінде шындықты жасырып қалған бауырына ренжулі. Өйткені не болса да, бауырының баласын құтқарады.
Ал Сьюзан болса генералмен кездеседі. Генерал әйелге Б жоспарына көшуді бұйыруда. Егер ол осы жолда істі тындыра алмаса басы кетеді. Сондықтан Сьюзан Уистлерге Б жоспарын жеткізеді. Ал Майклдың көзін құрту керек. Түрме терезелерін бекітіп тастағандықтан кейіпкер басқа жол табу керек. Онымен қатар корольдің түрмедегі билігі әлсірей бастаған. Олар жаңа адамдар жинақтауда. Майкл Уистлерден Сьюзан жайлы сұрайды. Ер адам әйелдің өзін қорқытуға келгенін айтуда. Бірі артынша жасырын өзіне қару алады. Есінен адаса бастаған Махоун болса, көмекшісіне барып шындығын айтып, өзін жақсы сезіну үшін дәрісін алып беруін сұрайды. Болмаса ол сотта куәлік ете алмауы мүмкін. Түрмеде Майкл мен Уистлер корольдің жасырын жолына келіп ішіне енеді. Осы сәтте Уистлер кейіпкерді өлтірмек болады. Бірақ король келіп қалған. Ол парольді жазып әрі қарайғы жолды ашады. Бірақ жер асты жолы бұзылған. Олар осы жерден жоғарыға шықпақшы. София болса Уистлердің бұрынғы пәтеріне келіп, басқа төлқұжатын тауып алады. Осы сәтте Сьюзан келіп, қызды қорқытып, жігітін күтуге кеңес береді. Қашқындар жоспар құрып жатқанда, корольдің оң қолы Сэмми жаңа адамдарды алып келеді. Король оларды алдарқатып жатқанда, кейіпкерлер жағдайды барлайды. Бірақ Уистлер сылтауратып сыртқа шығып кетеді. Майкл болса Линкольнмен байланысқа шыға алмай, фанаттан әкесіне бір дүниені жасауын сұрайды. Осы сәтте Уистлер ғашығымен кездесіп, ешқайда шықпай үйінде күтуін сұрайды. Ер адам ғашығының өміріне алаңдайтындай. Фанаттың әкесі Майклдың жолдамасын жеткізген. Бірақ оларды компания адамдары бақылауда. Осы арада София да келеді. Сьюзан ештеңеге қарамай барлығының көзін құртуды бұйырады. Линкольн мен Фернандо оларды соққыға жығып, біреуін атып тастайды. Махоун сотта өз-өзін әрең ұстауда. Бірақ оған қарамастан жағдайдың барлығын баяндап береді. Ол отбасын аман алып қалу үшін компанияның бұйрығын орындады. Майкл бауырымен байланысқа шығып, компанияға енді керек еместігін түсінеді. Олар Уистлерді өздері шығармақшы. Осы сәтте түрмеге тікұшақ келіп, күзетшілерді атқылап, күтіп тұрған Уистлерді алып кетпек болады. Бірақ Майкл айқасып кедергі келтіруде. Атыс басталып кеткендіктен жоспар жүзеге аспайды. Ал сот Махоунды кері сонаға қайтаруға шешім қабылдаған. Сонада түрме бастығы Майкл келгеннен бері тұтқындар 2 рет түрмеден қашпақ болған алға тартып, оны бұл жерден алып кетеді. 9 бөлім. Түрме бастығы Майклды өзіне алдыртып, тікұшақтың шабуылы жайлы сұрайды. Бірақ кейіпкер ештеңе білмейтінін айтуда. Сондықтан оны күннің астындағы қапасқа, яғни жазалау камерасына жабады. Махоунды сонаға қайтарған. Оның көмекшісі ер адамды ұнататын секілді. Сондықтан әйел ер адамға сәттілік үшін тиын ұстатып жібереді. Сол арада Сьюзан Линкольнді алып кетеді. Солай ол баласымен 1 минутқа жолыққан. Фернандо түрмеге келіп, күн астында қақталып тұрған Майклға су апарып береді. Майкл досының амандығын ойлап кеткенін қалайды. Бірақ Фернандо досын тастап кете алмайды. Майкл солай билігі мықты түрме бастығына барлығын айтып береді. Бірақ түрме бастығы оған толық сенбей, LJ'ді іздегісі келмейтін секілді. Теодор болса Уистлердің корольмен бірге қашқалы жатқанын түсініп, бірге қашуға келісімге келеді. Барлығын түсінген түрме бастығы Уистлерді тергейді. Тұтқын ештеңке айтпағандықтан оны қинап сөйлетпекші. Теодор болса өзін жақтырмайтын Сэммиді жолынан алу үшін нашаға отырған Махоунды оны жекпе-жекке шақыруға көндіруде. Уистлер болса сол бір әйелдің, яғни Сьюзанның нағыз есімін айтуға мәжбүр болған. Оның нағыз есімі Гекхем Морган. Бұл уақытта сол бір Морган Фернандомен кездесіп, ақша ұсынып, тыңшысы болуға көндіріп азғырумен болады. Сэмми болса түрмедегі билікті өз қолына алғысы келіп, билікпен қарсыласына жекпе-жек жасауға бұйрық берген. Ал Фернандоның тыңшы болуы Линкольн екеуінің жоспары болатын. Олар солай Морганды тағырға отырғызбақшы. Ал түрме бастығы Линкольннің көмегімен Морганды ұстап алады. Бірақ әйел ештеңкені мойындамағандықтан оны жақсылап қинайды. Әйел бұнда да тіс жаратын емес, өйткені ол қинауға үйреніп қалған. Сондықтан Майкл мен Уистлерді беттестіріп, барлығын айтуға көндіреді. Морган тек бұл ойындағы қуыршақ. Ол бастығын ұстап бермекші. Осы арада Майкл Сараны өлтірген осы әйел екенін түсінеді. Кейіпкер ғашығы үшін кек қайтармақшы. Берек болса қулыққа барып, түрмедегі жекпе-жекте жеңіп шығады. Ал Морган болса мықты жауынгер екенін дәлелдеп, түрме бастығы мен күзетшілерді жайратып тастайды. Артынша Майкл мен Уистлерге түрме бастығының мерт болғанын жеткізіп, түрмеге қайтарады. Майкл бауырымен байланысқа шығып, әйелдің дін аман екенін біледі.
Енді Майкл Уистлерді жақсылап бақыламақшы. Ал король болғысы келген Сэмми тапаншаны қолына алады. 10-шы бөлім. Түрмеден қашатындар. Майкл Уистлер, король Махоун және Теодор. Олар туннельге кіріп кеткенде, король мен Теодор сыртта болады. Бірақ осы сәтте Сэмми корольге қарсы шығып тапаншасын кезенеді. Ендігі король Сэмми болмақшы. Бірақ алдыңғысына сыйластығы ретінде өлтірмей жібере салады. Артынша ол тұтқындар алдына шығып, енді өзі король екенін айтып, бір жәшік ішімдікті Майклды ұстап берген адамға беретінін айтады. Майкл туннелден шықса бітті дей бер. Сондықтан Теодор алдыңғы жекпе-жекте қулықпен жеңіске жеткен Белекке қашуды сынады. Есесіне ол Сэммиді жекпе-жекке шақырып жеңіп шығу керек. Фернандо болса Морганмен кездесіп, Линкольннің енді қулыққа бармайтынын айтады. Ол қателігінен сабақ алған. Сондықтан әйел тыңшысына уәде еткен ақшасының жартысын береді. Ал екінші жартысы іс біткеннен кейін болмақ. Теодордың арбауына сенген Белек Сэммиді жекпе-жекке шақырады. Сэмми қуана қабылдаған. Бірақ оған керек сұйықтық таусылып қалған. Енді Белекке қулықсыз жекпе-жекке шығуға тура келеді. Линкольн мен София болса алыс қашықтықтан басқарылатын бомба сатып алады. Ал сырттағы бүліктен хабарсыз туннельмен жұмыс жасап жатқандар сыртқа құрал жабдықты алып келуге шығады. Ал Белек пен Сэмми жекпе-жек жасауда. Осы арада Сэммидің адамдары оларды көріп қалып Уистлерді ұстап алады. Ал жекпе-жекте Сэмми жеңіп, жолының үзгелі жатқанда Майклдың табылғанын хабарлайды. Ол Уистлерден есікті ашуды бұйыруда, бірақ ол кодты білмейді. Бұл уақытта Фернандо Морганмен кездесіп, көлігіне бомбаны салып қояды. Осы сәтте әйел Фернандоның бір қызға ақша аударғанын білетінін айтып, жұмысын жақсы атқаруын бұйыруда. Сэмми есікті ашу үшін корольді алып келіп есікті ашқызады. Сэмми олардың қашқалы жатқанын көріп, орға кіріп тексермек болады. Осы сәтте ор құлап Сэммиді мерт қылады. Король қолына тапаншаны алып, қарсыластарын атып тастайды. Ол артынша Сэммидің денесін тұтқындар алдына тастап, билікке қайта оралғанын көрсетеді. Ал Белек өзінің бекерге таяқ жемегенін айтып бірге қашпақшы. Майкл қапалы, өйткені ордың тіреуішін алып тастап, Сэммидің өліміне себепші өзі болатын. Артынша фанат кейіпкерге келіп, өзін бірге алып кетуін сұрайды. Бірақ кейіпкер жігітке зиянын тигізгісі келмей, аулақ жүруін сұрауда. Ал Линкольнға деген сезімі ояна бастаған София, Уистлердің чемоданын ақтарып, жасырын қалтадан кейс тауып алады. 11-ші бөлім. Қашқындарға Белек те қосылған. Майкл бауырына ертең қашатындарын айтуда. Кейіпкер күмәндануда. Өйткені Уистлердің шын мәнінде кім екенін білмейді. Олар жер асты жолын дайындап жатқанда суаға бастайды. Далада жаңбыр құйып тұр. Грунт не выдержит до завтра. Что же делать? Уходить ночью. Олар түнде қашпаса жер асты жолы құлайды. Фанат болса кейіпкерге ренжулі, өйткені ол көмек берген адам бостандық бергісі келмейді. Бірақ Майкл бостандықтағы қашқын өмірі бұл жерден оңып тұрмағанын біледі. Сондықтан жас жігіттің бір дүниеге орнып қалмағанын қалайды. Артынша Фернандо жоспар бойынша Морганмен кездеседі. Әйел оның көлігіне тастаған бомбаны қайтарып, шынын айтуға көндіреді. Ол Майклдың Уистлер жайлы ойланып жүргенін айтады. Өйткені кезекті жаман адамның бостандыққа шыққанын қаламайды. Фернандо түрмеге келгенде, Майкл досының көмегімен эксперимент жасап, генератордың моделін анықтайды. Ал Линкольн Морганмен кездесуге келіп, Софияның да осы жерде екенін көреді. Морган Уистлерден координатты сұрап, Софияны қинауда. Ты уже вычислил координаты, Джеймс? Я передам их, как только мы выйдем, клянусь. Координаты я хочу получить сегодня. Майкл осы жағдайдан кейін Уистлердің де құрбан екенін түсінеді. Бірақ бұл Майклды күмәннен арылту үшін жасаған Уистлер мен Морганның қойылымы сияқты. Фернандо болса түрмедегі көліктерді бұзып қояды. Артынша оны бір күзетші өзіне шақыртады. Ал түрмеге сол бір үштік Майкл мен Уистлерге келеді. Уистлер Морганға координаттың жартысын берген, ал екінші жартысын барлығы бостандықта болғанда бермекші. Артынша қармаққа түскендей болған Майкл бауырына шаршағанын айтады. Ол барлығы бүгін біткенін қалайды. Кейіпкер солай фанатқа келіп, қашқын өмірді түсіндіріп, таңдау жасауды өзіне қалдырып, әкесімен сөйлесуге ұялыны береді. Қашатын уақыт келіп жеткенде, Линкольн жарықты өшіру керек. Ал қосалқы генератор 30 секунд ішінде қосылады. Оларда бар жоғы 30 секунд уақыт бар.
Ал Фернандо қиындыққа тап болған. Оны тұтқындауға бұйрық бар. Сол арада Фернандо бұзған көліктер тоқтай бастайды. Ал Линкольн электр бағанын көлікпен қаққан. 30 секунд. Вперед! 12-ші бөлім. Жарық өшкеннен кейін кейіпкерлерді қорқытып алдыға шыққан король Теодор және Белек бірінші болып сыртқа шығады. Бірақ Майкл асығатын емес. Осы сәтте генератор қосылып, сыртқа шыққан үшеуін күзет ұстап алады. Бұл да Майклдың жоспары болатын. Күзетшілер қару қолданып корольді жарылайды. Үштік қолға түсіп қалған. Фернандо болса амалсыз тұтқында отырады. Сондықтан Линкольн онымен байланысқа шыға алмай, фанаттың әкесімен байланысып жағдайды баяндап береді. Белек корольдің бөлмесі арқылы қашқандарын айтқан. Олар туннельді тексеруге келіп ешкімді таппайды. Майкл бастаған топ сыртқа шығып үлгерген болатын. Олар абыр-сабырда көліктер астына жасырынуда. Күзетшілер сыртты тексеріп те ешкімде таппайды. Өйткені олар Фернандо бұзып қойған тормен қашып кеткен. Азанда олар жүгірген күйі жағажайға жетеді. Осы жерде Линкольн күтуде. Ол керек заттарды осы жерге жасырып қойған. Бұл кислород баллондары. Осы жерде Уистлер координат жазылған кітапты жоғалтып алғанын түсінеді. Солай олар киім-кешектерін жасырып, суға түсіп жүзіп кетеді. Полиция олардан көз жазып қалған. Солай қашқындар белгі бергішке дейін жетіп, бір тынығып алады. Осы жерде Фернандо қайықпен болу керек еді. Ол тұтқында отыр. Қуанышқа орай оларға қайық келеді. Бірақ Фернандо емес, фанаттың әкесі. Ер адам жалға алынған қайықтың шықпағанын біліп, тәуекелге барып өзі келген. Күзетшілер Белекті соққыға жығып болған соң Теодорды тергемекші. Осы арада азғын көлік астынан сол бір кітапты тауып алады. Линкольн Морганға жалған сөйлеп, өздерін Панаманың орталығында екенін айтады. Бірақ әйел Уистлерге белгі бергіш салып қойған. Сондықтан соңдарына түсуде. Олар қашып, дайындап қойған ормандағы үйге келіп жасырынады. Осы жерде атыс жүруде. Біраз уақыттан кейін Морган шикілікті сезіп, үйге кіріп, атыстың даусы қосылған магнитофонды көреді. Кейіпкерлер қашып кеткен. Түрмеде Фернандодан да басқа үлкен мәселе болғандықтан оны босатпақшы. Осы сәтте оны Теодор көріп қалып, қашқынның дос екенін айтады. Линкольн енді Морганға өзінің шартын қойып, кездесу орнын айтады. Ал түрме басшылығы Фернандоның ісін қарап, Америкадағы түрмеден қашқан тұтқын екенін біледі. Ал Махон өз жолмен кетпекші. Бірақ Линкольн әкесін өлтірген адамды оңай жіберуді ойламайды. Осы арада Уистлерді қашып кетеді. Махон да табанын жалтыратқан. Ағайындылар Уистлерден айырылып қалды. 13-ші бөлім. Ағайындылар Уистлерді қууда. Әрине біраз уақыт қуғаннан кейін олар оны ұстап алады. Енді оларға басқа жерде алмастыру жүргізу керек. Ал фанаттың әкесін полиция тоқтатады. Олар көлікті тексеріп ештеңке таппай жібере салады. Әкесі бұндай жағдайға жақсылап дайындалған. Ал Фернандоның жағдайы қиын. Бірақ жігіт ештеңкеге қарамастан тіс жаратын емес. Ал сонада бүлік шыққан. Тұтқындар корольді соққының астына алуда. Осы арада Теодор араша болып, оны ішке кіргізеді. Оның жоспары бар секілді. С ним мы погибнем. С ним мы уйдем отсюда. Майкл Морган мен көпшілік алдында кездескен. Әйел жігіттің сонадан қашқан бірінші адам екенін айтып мақтап алады. Артынша ол LJ мен Софияны көрсетеді. Снайперлер Линкольнді нысанаға алған. Бірақ ол Уистлерді алып кетіп қалады. Өйткені олар тек тұтқындардың аман екенін көру үшін ғана осылай жасаған. Ал айырбас басқа жерде болады. Теодор Бекерге корольге көмектесіп жатқан жоқ. Түрме басшылығы ауысқан. Күзетшінің бірі бостандықты сатып ала аласыңдар деген. Оларға ақша керек. Бірақ король ақшаны кімнен алдыратындарын білмейді. Теодор корольден ақша алып алдап соққан. Ол солай корольді тұншықтырып өлтіреді. Майкл кездесу орнын музейде белгілеген. Өйткені бұл жерге қару алып кіре алмайсың. Солай барлығы тыныш өтеді. Осы сәтте қыз жігітінен координатты неге айтпайсың деп сұрайды. Қойылымнан шаршаған Морган ешқандай координат жоқ екенін айтады. Олар қойылым жасаған. Алданған София кейіпкерлер жаққа өтеді. Майкл сыртта агенттер күтіп тұрғанын біледі. Сондықтан экспонатты шағып тастайды. Төтенше жағдайда барлығын сыртқа шығаруда. Сыртта оларды тексеріп жатқанда күзетшілер Уистлерден құжат сұрайды. Осы сәтте атыс шығып, компания адамдары қашып кетеді. Ал Софияға оқ тиіп кеткен. Оны Линкольн қадағалауда.
Теодорға түрмеге ақшаны алып келген корольдің ашынасы болатын. Қыз өзіне жақсы қараған Теодорды ұнататын секілді. Ол ер адамға ақшаның бір бөлігін береді. Я дождусь тебя. Ал Фанат болса Колумбияға өтіп кеткен. Оны отбасы құшақ жая қарсы алуда. Күзетшілер болса Фернандоға өз көрін қазуға мәжбүрлеп тірідей көме бастайды. Бірақ оның ештеңке айтпайтынын түсініп сыртқа шығарады. Осы сәтте Майкл онымен байланысқа шығады. Фернандо бәрі жақсы екенін біліп, өзінің де жағдайы жақсы екенін айтып, үй алдына шағып тастайды. Можешь меня убить? Нет, друг. Это слишком легко. Теодор болса тұтқындар алдына шығып, корольдің өлгенін айтып, оның диктатор болғанын жеткізіп, күшпен жинаған ақшасын барлығына таратып береді. Осы арада Сонаға Фернандо да келіп түседі. Вот ты и дома. Мы все равны. Софияның жағдайы бір қалыпты. LJ Сараның ұстап жүрген гүлін Майклға береді. Артынша Софияның үйінде Уистлерге қатысты дүние барын айтады. Махон болса Уистлермен жолыққан. Екеуі бірге жоспар құрған секілді. Скоро у нее будут заботы посерьезнее. Ведь если она сделала это с Сарой, то она слабое звено. И он найдет ее. Затем Скофилд найдет тебя и меня. А я за вас платить не хочу. Так ты в деле или нет? В деле. Кек қайтарғысы келген Майкл Софияның үйіне барып, сол бір чемоданды тауып алады. Оның ішінде құжаттар бар. Линкольн енді тыныш өмір сүргісі келеді. Бірақ Майкл кек қайтармай қайтпайтын секілді. Сондықтан олар бөлініп, өз жолдарымен кетеді. Осылай 3-ші маусым аяқталады. Жалғасы әдеттегідей, осы видео 4000 лайк жинағанда арнаға шығады. Сондықтан лайк басып арнаға тіркеліп, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Және де Telegram арнаға тіркеліңіз. Сіздермен Киномен.